армысыз көрмен эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жәрияшы мен әрия Шермағамбет сурда удармада Жанбота Сәрсенбаева. Қазақстанда атлетика Мадрид футбол академиясы ашылады. Ол Алматы облысы Талғар қаласында Ақбұлақ олимпиада орталығының базасында құрылмақ. Бұл жөнінде бүгін мемлекет басшысымен кездескен атлетика Мадрид футбол клубының президенті Энрике Сереса Торрес мәлімдеді. Әңгімелесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев испаниялық клубтың футбол әлеміндегі беделі зор екенін атап өтіп, Қазақстанда спорттың осы түрін дамытуға қызығушылық танытқан үшін алғыс білдірді. Қазір еліміздегі спорт мектептерінде футбол секцияларында 40 000-ға жуық бала жаттығады. Сондай-ақ инфрақұрылым жақсарып, жаңа стадиондар салынуда. Президент футболды дамытуға бағытталған бұл бастамаға мемлекет жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екенін айтты. Қазір Атлетика Мадрид футбол академиясы әлемнің көптеген елінде ашылған. Онда дарынды футболшыларды тәрбиелеумен қатар, оларды әлемдік футбол лигаларына шығару үшін үздік тәжірибелерді енгізуге, жаттықтырушылар мен тәлімгерлердің біліктілігін арттыруға мән беріледі. Кездесу соңында Энрике Сереса Торрес Қасым Жомарт Тоқаевқа Атлетика Мадрид ойыншыларының қолтаңбасы қойылған жейде сыйлады. Оңтүстік Кореяның Қазақстан экономикасына құйған инвестиция көлемі соңғы 18 жылда 10 миллиард долларға жуықтады. Ендігі мақсат жетістікті еселеу. Ынтымақтастық көк жиегін кеңейту. Қазір жүзеге асырылып жатқан жобалардың құны 1 миллиард доллардан асты. Ал екі жақты алыс-беріс көлемі былтыр шамамен 6 миллиардқа және биыл жыл басынан 1,3 миллиард долларға жеткен. Таңға самал елінде түрлі инвестициялық жобалармен және көлік құрастыру саласымен танысқан тілшіміз Мирлан Алтынбек жалғастырды. Қазақстан оңтүстік Кореяға көбіне мыс пен цинк шикізатын экспорттайды. Ал Кореядан біздің елге әдетте электронды құрал жабдықтар мен тұрмыстық техника және жеңіл көліктер импортталады. Оңтүстік Кореяда автокөлік құрастыру саласы 20-шы ғасырдың басында америкалық, еуропалық және Жапония көліктерді жөндеуден және де көшіруден басталды. 1975 жылы Корея билігі шетелдің қосалқы бөлшектер әкелуге тыйым салған болатын. Осының арқасында Кореяның өзінде өндірілетін қосалқы бөлшектердің 90-95% отандық өнімге айналды. Алғашында үкімет жеке компанияларға материалдық тұрғыдан қолдау көрсетті. Бұл процедура түбінде өзінің жемісін берді. Бүгінде мемлекет жылына шамамен 4 миллион көлік жасап әлем елдеріне экспорттайды. Бір ғана зауыттың өзіне тәулігіне 1000-нан астам темір тұлпар құрастырылады. Отандық өнімі қауіпсіздігі бойынша қатаң сыналады. Түрлі тест-драйв пен краш-тесттер өткізіп тәуелсіз баға беріледі. Біз қазір сынақ алаңындағы өздігінен жүретін автобус сынап жатырмыз. Алдында 2 радар, артында 1 және де 5 камера орналасқан автобус қай жерде тоқтау керек, қай жерде бұрылу керек және қай жерде өздігінен жүруді жалғастыру керектігін анықтайды. Бірақ оңтүстік Кореяға экономикалық серпіліс өздігінен келе қойған жоқ. 20-шы ғасырдың соңында Корея қаржылық дағдарысқа ұшырап, қиын кезеңде еңсерді. Бұл ретте халық үлкен қолдау көрсеткен. Тығырықтан шығу үшін тұрғындар мемлекет қазынасына алтын бұйымдары мен әшекейлерін өз еркімен және тегін тапсырған. Сол кезгі игі науқанға Юнджу Кимнің де ата-анасы қатысыпты. Атанамның айтуы бойынша дағдарыс кезінде олар ел қазынасына алтын жүзіктерін тапсырған. Осы оқиғаны кейбір келушілерге айтсам, ендеше еліңіздің дамуына сіздің атанаңыз да тікелей үлес қосқан деп мадақ айтады. Негізі біздің орталыққа шетелдік меймандар мен оқушылар, студенттер көп келеді. Оларға оңтүстік Кореяның даму тарихын айта беруден еш шалықпаймын. Елімізде мұнай мен газ және құрылыс салаларында кореялық компаниялар көптеп жұмыс істейді. Smart City, яғни ақылды қала салудан да оңтүстік Корея әлемде озық елдердің қатарында. Алатау Сити деген жоба бар, өте үлкен жоба. G4 City деп айтамыз соны. Деп аталды бұрында. Қазір Алатау Сити деп айтылады. Үлкен жоба. Қазіргі таңда біз оңтүстік Кореядан, Сингапур елінен, басқа да бір технологиялық жерлерден, елдерден инвестицияларды тартудамыз қазір осы Алатау қаласына. Алматы облысындағы жаңа Алатау қаласында бой көтеретін алғашқы нысан кәсіпкерлікті қолдау орталығы болады. Ол көп дегенде 5 жылда жүзеге асырылады. Бұл туралы өткен аптада Сеулде инвестициялық жобаның тұсаукесерінде айтылды. Оңтүстік Корея ұлттық ассамблеясының ғимаратында өткен іс-шараға парламент депутаттары мен ірі компаниялардың өкілдері қатысты. Айта кетейік, Қазақстан үкіметі мамыр айында Алатау шаһарын дамыту жоспарын бекіткен болатын.
Төртінші өнеркәсіптік революция, электромобильдер, атом электростанциялары бұл Кореяның мықты жақтары. Сондықтан Алатау қаласында бұл бағыттарды дамытуға болады деп ойлаймын. Қазақстан жобаны жүзеге асыру үшін заңнама әзірлеуді аяқтай салысымен, оған оңтүстік Кореяның үш корпорациясымен жүзге жуық орта бизнес өкілдері инвестиция салғысы келеді. Кореяда 5 ірі клиника бар. Оларға ТМД елдерінен клиенттер көп келеді. Алатауда корейлік медициналық жүйе салсақ, осы клиенттердің барлығын Қазақстанға тарта аламыз деп ойлаймын. Оңтүстік Кореяда урбанистикасы дамыған қала көп. Олардың қатарында еркін экономикалық аймақтар да бар. Мәселен, бұл қашықтан басқару орталығы Сонгдо, Йонджон және Чхонна шаһарларындағы тазалық пен тәртіптің сақталуын бақылайды. Көшеде кез келген оқыс оқиғаға тап болған немесе куәгер атанған әр азамат аялдамалардағы батырманы басып, жедел жәрдем мен полиция қызметтерін шұғыл шақыра алады. Басқару орталығы арқылы орлық қарлық тыйылып жол көлік апаттарын санын біршама қысқарды. Орта есеппен жылына 500-600 оқыс оқиғаның алдын алып отырамыз. Оңтүстік Корея Қазақстанға инвестиция құятын елдер арасында қаржы көлемі бойынша 5-ші орында тұр. Ең белсенді мемлекет Нидерланды, 2-ші орында Ресей, алғашқы үштікті Швейцария қорытындылайды. Көршіміз Қытай инвестиция көлемі бойынша 4-ші орында. Оңтүстік Кореяның Қазақстан экономикасына құйған инвестиция көлемі соңғы 10 жылда 7 миллиард долларға жуықтады. Ендігі мақсат жетістікті еселеу, ынтымақтастық көкжиегін кеңейту. Мейірлан Алтынбек, Владислав Цой, Мұрат Әріпханов, Оңтүстік Корея. Елімізде әлі де дәрігер тапшы. Терапевт, анестезиолог, реаниматолог, акушер-гинеколог мамандар жетпейді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова мәлімдеді. Оның айтуынша, жалпы 270 мыңнан аста медицина қызметкерінің 80 мыңы дәрігер. Алайда бұл да аздық етеді. Саладағы олқылықтың орнын толтыру үшін бірқатар кешенді шаралар қабылданды. Министр Ақмарал Әлназарова емдеу нысандарының тозып кеткенін алға тартты. Бұдан бұрын денсаулық сақтау жүйесінің инфрақұрылымын жоспарлау кезінде кемшіліктердің болғанын жасырмады. Олқылықтың орнын толтыру міндет. Медициналық нысандарды заманауи жабдықтармен жарақтандыру және күрделі жөндеу жұмыстары жалғасады. Бірқатар аймақта 6 университеттік клиника, 14 аурухана, 11 перинаталды және 3 ұлттық орталық салынады. Сонымен қатар денсаулық сақтау инфрақұрылымының цифрлық картасы әзірленбек. Бұл да маман тапшылығын жойып септігін тигізеді. Ғимараттардың тозуының жоғары деңгейде болу өзекті мәселелердің бірі болып қалуда. Жалпы 102 мың төсек қорындағы ересектерге арналған 11 мың төсек орынның тиімсіз пайдалануы анықталып отыр. Нәтижесінде өңірлер арасында төсек орындарымен қамтамасыз ету көрсеткіші бойынша айырмашылық байқалуда. Сонымен қатар балалар бейіндеріндегі төсек орындарының 1200 төсегі жетіспей тұрғанын біз анықтап отырмыз. Жүкті әйелдер менен босанған әйелдерге арналған 2000 төсек орындарының тапшылығы байқалады. Бұл тұста үкімет басшысы өңір әкімдеріне денсаулық сақтау саласына инвестиция тартуға жеттігін тапсырды. Тіпті көшбасшылардың тәжірибесін пайдалануға кеңес берді. Аймақтар арасында Маңғыстау, Ұлытау, Жетісу облыстары денсаулық сақтау саласына инвестиция тарту жағынан кенже қалған. Премьер-министр салалық нысандарды салу мен жаңғыртуға бағытталған қаражатты неғұрлым тиімді әрі ұтымды жұмсауға жеткізді. Ол үшін жан-жақты талдаудан өткізу керектігін баса айтты. Ауруханалардың, емханалардың, университеттердің материалдық техникалық базасын жақсартатын боламыз. Бұл пациенттер мен персонал үшін қажетті жағдай жасауға және емдеудің жаңа технологиялары мен әдістемелерін дамытуға мүмкіндік береді. Осыған орай бүкіл денсаулық сақтау саласының инфрақұрылымын жаңартуды, жаңа техникамен жарақтандыруды, әр медицина кадрларын даярлауды көздейтін ұзақ мерзімді тұжырымдама қажет. Үкімет басшысы еліміздегі денсаулық сақтау мекемелері GCI стандартына сай болуға жеттігін жеткізді. Әзірге тек 9 медициналық ұйым ғана халықаралық стандартқа сәйкес келеді. Жалпы соңғы 5 жылда 400-ден астам емдеу нысаны бой көтерген. Жыл соңына дейін ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында шалғай елді мекендерде 556 емдеу мекемесі салынады. Айнұр Қуатқызы, Руслан Алиев, 24 KZ. Таразда 85 жасқа келсе де жүрекке операция жасап жүрген кардиохирург бар. Сейтхан Жошыбаев өңірде өзінің клиникасын ашқан. Мекемеде жылына 1000-ға жуық науқас ем алуда. Ал алдынан өткен шәкірттері білікті маман атанып, республиканың әр аймағында қызмет етіп жүр. Жүрекке жол тапқан дәрігермен Мерей Баец сұхбаттасып келді.
Сейтхан Жожбаев еңбек жолын 63 жыл бұрын Қырғызстанда бастаған. Алғашқы 5 жылында жалпы хирург болып қызмет етті. Одан кейін Мәскеуге 3 жылдық аспирантураға оқуға түсіп, содан бері тек жүректерін емдеп жүр. Бүгінге дейін 3000-нан аса сәтті операция жасаған. Мен ол өзімнің міндетім ғой деп ойлаймын да. Ақ халатты киіп, врач боламын, осы елге жәрдем беремін деген ол менің міндетім. Оған біреуге осында мен жасадым деп айтқан болмайды. Осы білгенімді, осы жетіскенімді басқа елге қалдырсам, артымда із қалса екен. Академик 2007 жылы туған жерге қызмет етуге оралды. Сөйтіп аймақтағы алғашқы кардиохирургия орталығын ашты. Бүгінде оның 20-ға жуық шәкірті ғалым ретінде аты шыққан. 100-ге жуығы республиканың әр аймағындағы белді медициналық орталықтарда қызмет етуде. Жұмысқа келген күннен бастап, біздің кардиохирургия саласындағы маман болып қалыптасуымызға тікелей себебін тигізген, дәрістерінен өзінің әр күнге үйреткен сабақтарынан бөлек бізді осы орталықтың мынау қазіргі таңда жоғарғы деңгейде болуын, яғни заманауи деңгейдегі клиника болуын қалыптастыру үшін шетелдерге оқуға көп жіберіп отырды. Сейтхан Жошыбаев әлі күнге күрделі операцияларға қатысады. Онысы сан жылғы тәжірибесін жастармен бөлісуі. Өз ашқан орталықта жылына 250 ота жасалып, 1000 адам ем алады. Науқастардың ең егдесі 90 жасқа келген қария болса, ең кішісі 2-3 күндік шақалақ сәби. Неше түрлі қиын ахаулармен, қиын паруктармен жақсы болып шығып кетіп жатыр үйлеріне. Қазір операциядан кейін баланың жағдайы жақсарды, салмақ қосып, дамуы жақсы болып келе жатыр. Осындай мықты мамандарды тәрбиелеп шығарғанына Сейтхан Жошыбаев атамызға рахмет айтамыз. 85 жасқа келген дәрігер білгенмен бөлісуді жалғастыра бермек. Биыл дәрігерлерді дайындайтын халықаралық академия ашуды жоспарлап отыр. Ол үшін оқу ғимаратында даярлап қойған. Аймақта ақ халаттыларды оқытатын жоғарғы оқу ордасының жоқтығын ескерсек, бұл өте маңызды бастама болмақ. Мерей Байетбақшан Бапаев, Елдар Байділда, 24 кейзет. Алматыдағы Сайран метро станциясында смартфон төлем картасын немесе жетонды қабыл қолданбай-ақ бет әлпет биометриясы арқылы жол жүру ақысын төлеуге мүмкіндік беретін Face Pay қызметі таныстырылды. Инновациялық қызмет жолаушылардың уақытын үнемдеп, ыңғайлы төлем жасауға жол ашады. FacePay технологиясы мегаполисті цифрландыру бағдарламасының бір бағыты. Қоғамдық көліктегі төлем технологияларын дамыту ең бірінші кезекте жолаушылардың жайлығы үшін жасалған. Қызметті қолдану үшін турникет алдында тұрып, орнатылған камераға қарау керек. Бейне анықталған соң қақпалар ашылып, жолақы банк картасынан автоматты түрде алынады. Бұл қызметті қолдану банк қосымшасы арқылы жүзеге асырылады. Картаны тіркеу тез әрі оңай жасалады. Тіркелген соң қызмет автоматты түрде қолжетімді болады. Әдеттегі төлем құралдарына қажеттілік жоқ. Метродағы жолақыңызды бейне камерадағы бейнеңіз арқылы төлей аласыз. Алматы метросы қаланың негізгі қозғалыс артерияларының бірі. Метромен күн сайын 100 мың адам түрлі бағытта қатынайды. Енді Қалқаман станциясының құрылысы аяқталса, жолаушылардың саны бұдан да артады. Қазір жолаушыларға 15 электропойызы қызмет етеді. Олардың қозғалыс интервалы 5 минут. У нас сегодня статистика показывает, что статистика метродағы жолаушылар санының жыл сайын артып келе жатқанын көрсетті. Биылдың өзінде күніне 100 мыңнан астам жолаушыға қызмет көрсетілді. Бұған былтыр жаңа станциялардың пайдалануға берілуде әсер етті деп ойлаймын. FacePay қызметі қазір барлық метро бекеттерінде қолжетімді. Айтпақшы, жаңа қызметті қолданған жолаушыларға төлеген жолақысы бонус ретінде қайта оралады. Яғни жолаушылар 2 ай бойы метрода тегін жүре алады. Күлжан Көленгізі, Кенже Амраев, 24 кезет, Алматы. Биыл елде автомобильдерге арналған ең ұзын көпір пайдалануға беріледі. Нысан шығыстағы бұқтырма су қоймасының үстіне салынып жатыр. Оның ұзындығы 1300 метрден асады. Сонымен қатар Шақпақ Баба суындағы азасындағы алғашқы автомобиль туннелі ашылады. Бұл жер асты жолы қыста көліктердің қар құрсауында қалып кетпеуіне жағдай жасайды. Көлік министрінің айтуынша, биыл 12 мың шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Бұл рекордтық меже. Ең ұзын мосттың, яғни көпірді бүгін биыл толығымен іске қосамыз деп отырмыз. Ол жоба, мысалы, сол жақты халықтың 80 жылдан бері талқылауда елдің арасында жүрген жоба, осы 12 мың ішінде 4 ірі жоба Алматы мен Астананың, Талдықорған, Өскеменнің,
Атырау мен Астрахань және Ақтөбе мен Қандыағаш арасын толығымен бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Атырауда мамандандырылған соттың жаңа ғимараты ашылды. Сот төрелігі стандарттарын ескере отырып, заманауи үлгіде салынған жаңа нысанның құрылысына облыс әкімдігі қолдау білдірген. Салтанатты рәсімге жоғарғы соттың төрағасы Асланбек Мерғалиев, сот әкімшілігінің басшысы Наил Ахметзакиров және облыс әкімі Серік Шапкенов қатысты. Ауданы 9000 шаршы метр болатын 4 қабатты жаңа ғимаратта әкімшілік, қылмыстық, тергеу, ювеналды және әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша сот орналасқан. Нысанда прокурорлар, адвокаттар, қорғаушылар мен медиаторлар, сондай-ақ билер отыратын арнай бөлмелер қарастырылған. Әр зал заманға сай жабдықталған. Бұрын мамандандырылған соттар Азаттық даңғылы бойында орналасқан нөмірі 140-шы ғимаратта қызметін атқарып келген болатын. Бұл ғимарат өткен ғасырдың 90-шы жылдарының аяғында сотқа пайдалануға берген еді. Ол ғимарат 1997-ші жылдан бастап авариялы жағдайда деп танылған еді. Пайдалануға беріліп отырған жаңа ғимаратта тек қана судьялар менен мамандарға, сот қызметкерлеріне ғана емес, халық үшін, сотқа келушілер үшін де жақсы оңтайлы жағдайлар қарастырылған. Соттың жаңа ғимаратында 17 сот залы бар. Оның екеуі алқа билердің қатысуымен өтетін процестерге арналған. Для судебной системы. Бұл облыс қана емес, жалпы ел бойынша сот жүйесіндегі елеулі оқиға десек болады. Өйткені 5 мамандандырылған сотқа арналған жаңа ғимарат бүгін пайдалануға беріліп отыр. Мұндағы әр зал сот төрелігінің барлық стандарттарына сай салынған. Соттың жаңа ғимаратында келушілер үшінде жағдай жасалған, арнайы бөлме қажетті құрылғылармен жабдықталған, қауіпсіздік жүйесімен де толық қамтылған. Асламбек Шығыр, Амантай Мәтеріп, 24 кезет, Атырау. Су тасқыны кезінде Арқалыққа қарасты Екідің Қызыл Жұлдыз ауылдарында мал шығыны көп болды. Ұсақ малды санамағанда шамамен 1000-нан астам сиыр мен жылқы қырылып қалған. Қазір мал иесіне өтемақы беріліп жатыр. Малынан айырылған жандардың тұрмыс тірлігі қалай болмақ? Тілшіміздің репортажы осы жайында. Құрманғазы Нұрғабылов Екідің ауылында шаруа қожалығына иелік етеді. Су тасқанға дейін 100-ден астам ірі қарасы болған. Жартысынан астамы суға батып кетті. Үй жайы қора қопсысы да қирақ болды. Арқалықтан дайын пәтер ұсынғанда бас тартқан. Ауылда қалып ата кәсіпті жалғастырам деп отыр. Малдың шығын өтеп жатыр. Оның сыртында тұрғылықты жерінен шаруашылықтың басынан үй салып баратын болып келісілді. Оның сыртында мал қораның өтемақысын береді. И оның сыртындағы үйдің ішіндегі мүліктің ақшасын да төлейміз деп. Ал Екідің тұрғыны Шәбден Қыдырбекұлының қорасында тасқыннан кейін тігерге тұяқ қалмаған. 100 бас ірі қарасы 200-ге тарта қой ешкісі қырылған. Қазір шығын орнын бірте-бірте қалпына келтіріп жатыр. Тасқа қорасында 10 бұзау сиыр алдық, сосын 3 бойдағы бар. Жаңағы қостанайдан 14 бас алдық, 12-сі қашар, 2-і бұқа. Мал басын енді шүкір келтіреміз ғой, жаңа үкіметтің берген көмектеріне соны қайта мал алып отырмыз, салған ақша бар. Қызыл Жұлдыз ауылында 30 үйдің қорасынан 430-дан астам аша тұяқтың өлексесі табылды. Көбісі ұсақ мал. Бірінші кезекте сол өлексесі табылған малдың өтемақысы беріліп жатыр. Ал ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру базасында тіркелмегендер жеке қаралады. Әртүрлі жағдай болып отыр. Кейбір кісілер бар. Жаңағы есепте болмаған мал, оның өлексесі жоқ дейді. Бірақ өтемақы сұрап тұр. Бірақ енді ондай кезде біз айтамыз, бұл жерде енді учаскелік инспектор мен ветеринарлық фельдшер бар. Енді кімнің қанша малы бар екен, енді ауыл болғаннан кейін бәрі бір-бірін біледі ғой. Базада есепте болмаса, оның өлексесі болмаса, онда біз оны растай алмаймыз деп. Өтемақы мөлшері көптің көңілінен шығып отыр. Қой басына 60 мың теңге, ешкі одан да қымбат. Сиырға 400 мың, жылқыға 700 мың теңге шамасында төленеді. Әрине малдың жасына қарай төлем мөлшері де әртүрлі. Бірақ нарықтық бағаға сай. Кейбіреулер осы өтемақыны кешіктіріп жатқанына алаңдаулы. Бұл неге өйткені ұзақ жүріп жатыр. Өзіңіз білесіз, өліксесі жоқ деген, сумен ақ бет деген нелердің бәрін тексеру қажет болды. Оған учаскелік инспектор, ауылдың ветврачы, әкімі барлығы барып, өрістердегі малдардың бәрін түгел санап, жоғын анықтап, соған уақыт кетті. Соларды анықтап алған көзім жеткеннен кейін ғана біз бердік. Осы күнге дейін Арқалық қаласы бойынша 730 бас ірі қараға, 164 жылқы, 116 ұсақ малға өтемақы төленген. Ақшаға шаққанда барлығы 115 миллион теңгеге шықты. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.
Алматының сулы табиғатына қазақстандықтар ғана емес, шетелдік туристерде жиі қызығушылық танытады. Биылдың 3 айында қалаға 400 мың шетелдік және жергілікті туристер келді. Қонақтар көбіне Шымбұлақ, Медеу, Горельник шатқалына барған тұнатады. Туризм даму үшін инфрақұрылым сай болуы маңызды. Біздің түсіру тобымыз Алматының туристік орындарына барып, демалушыларға жасалған қолайлы ортамен танысты. Айнур Есімова Алматының көрікті жерлерін аралау мақсатында балалармен Астанадан арнайы ұшып келді. Мақсатым олдарыма туған жердің кереметін көрсету, әрі отандық туризмнің дамуына үлес қосу дейді. Демалысты алдын ала жоспарлап, тіпті қаржылық жағынан тиімді болу үшін Kids Go Free бағдарламасын таңдаған. Біз арнайы Kids Go Free бағдарламасымен келдік. Өте ыңғайлы бағдарлама екен. Балаларға ұшу тегін. Шымбұлақтың, Медеудің сұлулығына таңғалып жатырмыз. Енді жылда келеміз деген ойымыз бар. Балаларыма да өте ұнап жатыр. Табиғат өте керемет. Шымбұлақ тау-шаңғы курортын әлем таниды десек артық айтқандық емес. Кешенге күн сайын 4000-ға жуық адам келеді. Алматылықтар мен қала қонақтарының белсенді демалуы үшін мұнда барлық жағдай жасалған. Қыста тау бөктерінде шаңғы мен сноуборд тебуге болады. Ал жазда жаяу серуендеп, сұлу табиғаттың әсемдігін тамашалауға мүмкіндік бар. Last time I was here 10 years ago. Мен Қазақстанға алғаш рет 10 жыл бұрын келдім. Енді осы жолы отбасыммен келіп тұрмын. Мұндағы табиғат пен таулар өте ерекше. Мынадай сұлулықта таза ауада демалып, күш-қуат жинауға болады. Горельник шатқалы қала тұрғындары мен қонақтары баратын тағы бір көркем жер. Бұл жер әсіресе ересек тұрғындар арасында танымал. Мұнда сарқырамалар жанында демалып, табиғи ыстық суға түсуге болады. Мен тауға жиі келіп тұрамын, себебі өзім таудан қуат аламын. Бұл жерде маған табиғат ұнайды. Әсіресе қазір туристік орындарды жиі ашып жатыр. Туристерге ыңғайлы барлық жағдай жасалуда. Сондықтан да тауға жиі келуге бұл тағы да бір себеп. Туризм инфрақұрылымы белсенді дамып келеді. Мысалы, серуендеу үшін әкімдік жеке инвесторлармен мынадай ыңғайлы соқпақтар жасап, жол бойына демалатын орындар қойған. Жақында тауда арнайы визит орталықтар ашылды. Это очень удобно. Бұл әсіресе тауға жаңадан келгендер үшін өте ыңғайлы. Қажетті кеңес, пайдалы ақпараттар алуға жақсы. Сондай-ақ бұл жерде жүрек жалғап тамақтануға да болады. Елімізде туристік белсенділіктің артып келе жатқаны анық. Сондықтан инфрақұрылымды дамыту аса маңызды. Бұл мақсатта елімізде барлық қажетті шаралар қолға алынып жатыр. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы. Алақтөбеде ауаның ластануы тыйылмай тұр. Экологтар жыл басынан бері ластаушы заттардың үш рет қалыпты мөлшерден жоғары болған анықтаған. Қолқан қабатын жағымсыз есті жоюда кешенді шаралар қолға алыну керек. Мамандар мен қоғам белсенділерінің пікірі осындай. Айна Абылқасымова 8 жыл бойы қаланың экологиялық жағдайын зерттеп келеді. Қазір ауаға тарайтын күкірт сутегін анықтау және оны жою үшін тиісті мекемелерге ұсыныстар дайындап жатыр. В принципе, с мая месяца мы уже отмечаем небольшие скачки. Ауаның күкірт сутегімен ластануы соңғы рет өткен айда байқалды. Тіпті мен тұратын батыс шағын ауданында анық сезілді. Түнде терезені ашық қалдыру мүмкін болмай кетті. Ақтөбеде жағымсыз иістің жиі болатын қала тұрғындары да жоққа шығармайды. Әсіресе кәсіпорындар, қоқыс полигоны және кәріз жүйелерін тазартатын нысандарға жақын тұрғын алаптарына қиын болып тұр. Осы бір-екі күнде болды осы. Мен өзім аллергетик болғасын қатты сеземді. Біз басталғанда июнь, май июньде. На 25 градустан асады ғой, сонда ыссы да байқалады. Я заводтардың иісі ғой. Ну енді не істейсің, куда деваться? Далада жүргенде енді қашып кететін жер жоқ қой. Я шыдайсың ғой енді. Зауыттар тастайтын қалдыққа қарағанда кәріз желілері мен құдықтардан ауаға тарайтын зиянды заттардың мөлшері көп. Экологтардың пікірі осыған саяды. Себебі жиналатын лай бактериялармен араласып, күкірт сутегін түзейді. Проблеманы жою үшін кәріз сорғылау ғимаратын жаңарту қажет. 40 жыл бұрын салынған нысандағы құрылғылардың 80% тозған. Қазіргі таңда мердігер компания мен жобалаушы компанияны жасақтау бойынша конкурстық процедуралар жүріп жатыр. Ағымдағы жылдың тамыз айында бұл жұмыстар аяқталып, бізде мердігер компания анықталу керек. Содан кейін жобаны жасақтап, мемлекеттік сараптамадан өтіп, құрылыс монтаж жұмыстарына көшетін болады. Кәріз сорғы станциялары бар ғой қала бойынша. Соларда да жоспарлы жұмыс жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Қазір облыс орталығында 6 станция ауа сынамасын зерттейді. 2 күн бұрын ауа қабатындағы ластаушы заттардың қалыпты мөлшерден 10 есе жоғары болған анықталды. Биыл осындай 3 жағдай тіркеліп отыр. Енді тиісті
тиісті шараларды қолға алу үшін Қазгидромет мекемесі мен экологиялық бақылау департаменті бірлесіп жұмыс істемек. Болған кезде ластану жаңа бейіг ластану жағдайы Қазгидромет біздерге дереу жаңағы ақпарат жібереді. Сол ақпаратты біздер 2 сағаттың ішінде камералдық обработка жасаймыз. Содан кейін қандай жерден кім жаңа кінәлі деген сияқты анықтау жұмыстары жүргізіледі. Керек болса, мекемелердің санитарлық қорғау аумағына лабораторияның жаңа мамандары барып, өлшеу жұмыстарында жүргіземіз. Мамандар ауаның ластануы 6 жыл бұрынғы кезеңмен салыстырғанда әлдеқайда жақсарғанын айтып отыр. Дегенмен жағымсыз иістің қайнар көзі толық жойылған жоқ. Оның әрі қарай таралуын болдырмас үшін бұдан былай кәріз суларына арнайы препараттар қосылмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезет. Рот эстафета Қарағандыға жетті. Экологиялық марафонның мақсаты Астана-Алматы тас жолын қоқыстан тазартуға негізделген. Жеті күндік шара Аманат партиясының бұрындық болуымен Астанадан бастау алды. Баршын Ардақова 13 сыныпта оқиды. Биыл жасыл ел жасағына ілігіп Астанадан шыққан рот эстафетаға қатысып отыр. Республика көлемінде өтіп жатқан ауқымды экологиялық акциядан тыс қалмағанына қуанышты екенін айтады. Аңдып жүрдім осы бір жыл бойы, осы программа, осы бағдарламаны күткен. Шынды айтсам, қазір мені бір аптада жұмыстан кейін, мен көптеген жаңа таныстар таптым, көптеген жаңа тәжірибе алдым. Осы экомарафонның мақсаты, міндеті не өзі құрылуы маған өте ұнайды. Осы экомарафонның қатысушысы болғаныма өте қуаныштым, шын айтам. Астанадан 10-шы маусымда шыққан рот эстафетаны Асакаров ауданы тұсынан қарағандылықтарға бұлалды. Алғашқы күннің өзінде еріктілер жол бойынан 13 тонна қоқыс жинап полигонға төкті. Ал бүгін Кеншілер қаласынан Алматыға қарай жол тартты. Олар Құрма, Ақсу аюлы, Ақшатау елді мекендері мен Балқаш, Приозерск қалалары арқылы Жамбыл облысына дейін барады. Бұл рот эстафетаның ең ұзын көлемі біздің Қарағанды облысына 700 шақырым. Яғни біз Асакаровкадан бастадық. Кешегі күні Қарағандыға дейін келдік. Біз Жамбыл облысының территориясында осы эстафетаны Жамбыл облысындағы әріптестерімізге тапсыратын боламыз. Жалпы енді қазір Қарағанды облысына мыңға тарта еріктілер қатысады деп отырмыз. Экологиялық акцияға Астана-Алматы тасжолы бойындағы 4 облыстан 2000-ден астам ерікті қатысады. Рот эстафета 1200 шақырымды қамтиды. Осынша қашықта жол жиегіндегі қоқыс тазаланады. Ал 15-ші маусымда Қонаев қаласында қорытындыланып салтанатты шара ұласады. Руслан Нұрлонұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Золпухар, Қарағанды облысы 24 кезет. Қазақстан құрамасы теңгеруден Азия чемпионы атанды. Алматы облысында өткен сары құрлықтық додаға 10 елдің спортшылары қатысып, 2 күн өзара мықтыларды анықтады. Арасында Ресей, Қытай, Моңғолия, Венгрия және өзге де көршілес мемлекеттердің өкілдері бар. Қатысушылар сайыстың 3 түрінен, яғни 5 белес, қос құла және 7 құт бойынша сынға түсті. Мемлекеттер арасындағы, халықтар арасындағы татулықты, ынтымақтастықты күшейтеді деп сенімдіміз бәріміз. Екіншіден, мына теңгелу спортының тек қана Қазақстан мемлекетінде емес, басқа да мемлекеттерге дамуына септігін тиеді деп өте біз сенімдіміз. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.